Сәлем, маған сеніп осы курсты сатып алғаның үшін саған алғыс. Алдағы уақытта өзің ипотеканы есептеп үйренесіз деп ойлаймын, және де спокойно жақындарыңа өзіңе айтып отыратындай жағдайға жетесің деген ойдамын. Айта кетейін, мен осы үй сату саласында 5 жыл болды жұмыс жасағаным, және статистика бойынша менің білуімше банкке ипотекаға шыға ма, жаңағыдай үй алу үшін шықпай ма, соны есептету үшін 80%-те адамдар аяғымен кәдімгі таксиге ақша апартып сөйтіп барады екен. А сіз білесіз ба, оны үйде отырып өзіңіз есептеуге болатын. Бүгін біз осы алғашқы сабақта ең алдымен ипотека деген жалпы не нәрсе, банк сіздің айлығыңызды қалайынан есептейді, сол туралы айтатын боламыз. Жігіттер, достар, қыздар, ағалар, әпкелер, жалпы ипотека деген нәрсе, оны барлығымыз білеміз, ол үйді сатып алу үшін банктердің шығарған жалпы айтқанда бағдарламалар. Неше түрлі бағдарламалар болуы мүмкін, ол жерде әртүрлі процентті ставка бар ол жерде деген секілді. Біз енді соны, яғни сіз мысалы банкке барып отырсыз, банк сіздің айлығыңызды қалай есептейді, сол туралы қазір айтатын боламыз. Қараңыз, мысалға сізде 100 мың айлық деп айтайыншы, 100 мың теңге айлық бар деп есептейік. Сол 100 мың теңге айлықтың, енді мен қазір параққа сызып түсіндіретін болам. Мысалға міне қараңыз, сіздің айлығыңыз 100 мың теңге дейміз. Енді осы 100 мың теңгенің банк қай бөлігін ипотекаға төлей алу қабілеттілік, яғни мүмкіншілік деп есептейді. Осының 50%-ін, яғни айтқанда мынаның 50 мың теңгесін сіздің ипотека төлей алу қабілетіңіз деп біледі. Яғни айлығыңыздың жартысын сіздің ипотека төлей алу қабілеттілігіңіз болып саналады. Енді қараңыз, если аймайғы төлем, қараңызшы, мысалы аймайғы төлем, сіз бір үйді алайын деп жатсыз делік, аймайғы төлем 70 мың теңге болатын болса, онда шамамен айтқанда сіз ипотеканы төлей алмайсыз деген сөз. А если 50 мың теңге немесе 40 мың теңге болып атса, онда сіз ипотеканы төлей аласыз деген сөз. Түсініңіз ғой, қалай банк есептейтін? Сіздің айлығыңыздың 50%-і ол ипотеканы төлей алу қабілеттілігіңіз. Енді қараңыз, мынандай нәрсе бар. Егерде сіздің басқа банктерде товарный немесе басқа да кредиттеріңіз болатын болса, мысалға 100 мың теңге айлығыңыз бар, и плюс бір iPhone телефон алып қойыңыз, например, соның 30 мың теңгесін сіз төлеп отырсыз делік, и жаңа айттық қой, 50%-ті кредит төлей алу қабілеттілігіңіз болып саналды ғой. Енді қараңыз, 30 мың теңге мына 50 мыңнен плюс шегеріледі. Сонда қараңыз, сізде қалады, міне 50 мыңнан 30 мыңды азайтамыз, 20 мың теңге қалады. Яғни сіздің дәл қазіргі моментте, если басқа жерде кредитіңіз болса, ипотека төлей алу қабілеттілігіңіз 20 мың теңге болады. Сонда банк тұрады да сізге айтады, так, мынау что-то кредиті бар, 20 мың теңге, ал аймайғы төлем болған 50 мың теңге шығып тұр, жетпейді дейді. Значит, сізге одобрение бермейді. Ондай кезде не істейді? Ондай кезде гарант тарту керек болады. Гарант ретінде кім болады сізге? Көршіңіз, танысыңыз, жалпы айтқанда, любой адам сізге гарант болады, тек жасы 21-ден асса болғаны. Және де сонымен қатар банк ол гаранттың да айлығын дәл жаңағыдай жүйемен есептейді. Бәрі түсінікті болса, ендеше кәдімгі калькулятормен есептеуді үйренейік.